амансыздар ма? Мен бүгінгі тікелей эфирге шығып отырған себебім менде барша қауым сияқты қазір жаңа өзенге жіті қарап отырмын. Ол жердегі жағдайға кешелі бері, жалпы 26-шы ақпаннан бері оқып жатырмын. Ол жерге әскер енгізген, әскери жағдай туғызып жатқан естіп жатырмыз бәріміз. Сондықтан оны бар қауым болып жіті қадағалауымыз керек, жіті қарауымыз керек жаңа өзенді. Саламатсыздар ма, амансыздар ма, құрметті қауым, достарым менің, бауырларым, ағайындарым, амансыздар ма, аман болыңыздар. Барымыз қарап отырмыз қазіргі жаңа өзендегі жағдайға. Өткен жыл комендантский час енгізді дегенді естідік. Одан кейін тағы басқа бір жаңалықтарды естіп жатырмыз. 26-сы күні жалпы самолет, вертолет, военный техника енгізді дегенді естігеннен бері мен жүрегім жай таппады. Мен оны айталам. Ол күні менде тіпті жаңдай бір қатты күйзеліс болды, менде қорқыныш болды, үрей болды. 2011 жылғы жағдай қайталанып кетемі деген үрей болды. Барлығымызда ондай үрей болды деп санаймын, қорқыныш болды деп санаймын. Рахмет. Рахмет сіздерге. Саламатсыздар ма? Бұл қорқыныш бәріміздің жүрегімізде бар. Өйткені бұл 2011 жылдан бері бәріміздің, бүкіл қазақтың, Қазақстанның жүрегінде жара болып қалған, мәңгі жүрегінде жаңағыдай емін таппаған, дауа таппаған жара болып тұрды біздің жүрегімізде. Сондықтан біз бұны ешқашанда жаңа өзеннің қанды оқиғасына, 2011 жылдың оқиғасына, бұл биліксіздің жауыздығына ешқашанда қайталанып жол бермейміз. Менің айтқым келіп отырғаны, қазіргі жаңа өзендегі жағдайды халықаралық қауым өте жақсы жітіп бақылап отыр. Бізді қарап отырмыз, халықаралық қауымды қарап отыр жаңа өзендегі жағдайға. Сондықтан 2011 жылғы болған жағдай, оған біз міндетті түрде ешқашан жол бермейміз қайталануына. Соны ескерсе екен дейміз. Мен бұл қысқа ғана эфирге шыққым келді бүгін. Жаңа өзендегі бауырларыма, жұмыс сұрап шыққан жастарға қолдау көрсеткім келді. Сіздерге де ыстық сәлем, Айгүл. Мен сізді құшақтадым. Аман болыңыздар. Сіз өте мықты жансыз. Мен сізге бас ием сіздің отбасыңызға. Барлықтарымыз енді біз бір жұдырық болып бақылап отырайық жаңа өзендегі жағдайға. Эфирге шығайық, пост жазайық. Бұған халықаралық қауым өте қазір жіті қарап отыр. Өйткені бізде ондай қанды оқиға, өте өкінішті оқиға, тарихта мәңгі жара болып қалатын оқиға болды. Біз оның қайталануына ешқашан жол бермейміз. Соны біз халық ретінде, Қазақстанның қоғамы ретінде бұл билікке ашық анық айтуымыз керек. Біз жаңа өзеннің қанды оқиғасын қайталануына жол бермейміз. Жұмыс сұрау ол қылмыс емес. Жастарды жұмыспен қамтыңыздар. Жалғыз жаңа өзенде ғана емес, бүкіл Қазақстанда жұмысшы жастар өте көп. Өзінің потенциалын бұл елде қалай жасаймын, бұл елге қалай жақсылық жасаймын деп, бірақ өзінің бір әлгі тетігін тапта бар қалан деген Абайдың өлеңіндегі секілді өзінің бір орнын таба алмай жүрген, өзінің кетігін таба алмай жүрген жастар қаншама. Неге сол жастарға қолқанат болмайсыздар? Неге көмектеспейсіздер, жұмыс жасамайсыздар? Парақорлық барлық жерде. Жай жұмысқа орналасу, таныссыз орналасу, тамырсыз орналасу мүмкін емес, оны көпшілігі біледі. Ол жарайды, өте сондай ақылды, алғыр жігіттер, қыздар бар өз бизнесін дөңгелетіп жатқан бұл жүйенің өзінде. Бірақ олар санаулы, қарапайым халыққа, көпшілікке, көпшілік жасқа жұмыс керек. Жұмыс талап ету, жұмыс сұрау үкіметтен, онда ол қылмыс емес шыққандай. Егер жұмыспен қамталмасаңыздар, айналдырған 18 миллион халықты, онда неменеге үкімет болып отырсыздар деп айтқым келіп отыр. Неменеге үкімет болып отырсыздар онда? Кішкентай ғана Нью-Йорктан аз халқы бар осындай бай Қазақстанды жұмыспен, әлеуметтік қамтамасыз ету жағдайын жасап бере алмасаңыздар, неменеге отырсыздар ағайындар ол жерде? Мен айтқым келіп отырған осы,
Жаңаөзен халқына, Жаңаөзен жастарына, жұмыс талап еткен азаматтарға мен толықтай қосыламын, оларды қолдаймын. Біз бәріміз бір жұдырық болып, ол жағдайды қарап отырмыз, бақылап отырмыз. Және халықаралық қауымдастық, Еуропарламент барлығы хабардар. Мен соны сіздерге ескерткім келіп отыр. Барлығы қарап отыр бұл жағдайды. Біз Жаңаөзеннің қанды оқиғасына, әділетсіз жағдайларға, әділетсіз адамдардың сотталуына, әділетсіз адамдардың өлтірілуіне жол бермейміз. Осыны анық ескеріңіздер. Анық ескеріңіздер осыны. Мен барынша Жаңаөзен халқын қолдаймын. Олармен бір екенімді, бірлікте екендігімді білдіргім келіп отыр. Және барлық өзімнің достарымды, Facebook достарымды, бауырларымды, ағайындарымды осы флешмобқа қосылуға, Жаңаөзендегі бауырларымызды қолдауға шақырамын. Жаңаөзен, Қазақстан бір. Біз қазір бірге отырмыз, бірге бақылап отырмыз. Ешқашанда Жаңаөзеннің қанды оқиғасын қайталануына жол бермейміз. Осыны анық түсініңіздер, жоғарыда отырғандар, ескеріңіздер. Халықаралық қауым, бүкіл қауым, әлемдік қауым қазір қарап отыр. Ары қарай не болады? Ары қарай қандай қадам жасайды? Ақылды билік проблемамен күреседі, ақымақ билік халықпен күреседі. Сондықтан ары қарай жалғастырмай қояйын, әркім өзінің түйінін жасайды деп ойлаймын, ой түйінін. Сондықтан мен сіздерге қолдауымды білдіргім келіп отыр. Жаңаөзен халқымен бірге екенімді мен осындай тікелей эфир арқылы білдіргім келіп отыр. Біз бәріміз қазір Жаңаөзенмен біргеміз. Біз бәріміз қазір Жаңаөзенді қолдап, бақылап отырмыз. Осыны білдіргім келіп отыр. Сіздердің назарларыңызға рахмет. Мен қысқаша ғана осы эфирге шыққым келді. Тек қана Жаңаөзендегі бауырларымды қолдау үшін. Және халықаралық қауым, Еуропарламент, Еуроодақ бұл жағдайға жіті қарап отырғандығын айтқым келіп отыр. Оған да хабардар, олар да хабардар. Сондықтан Жаңаөзендегі жаңағы жұмыс сұрап шыққан бейбіт шеруге шыққан азаматтарды қорламаңыздар. Оларды нақақтан соттамаңыздар. Оған жол берілмейді. Бұрынғыдай емес, заман өзгерді, соны түсініңіздер. Және абыроймен қадам жасаңыздар. Абыроймен жасаңыздар. Абыроймен билік ауысымы болсын, абыройлы болсын. Абыройсыз кетпеңіздер, абыроймен кетіңіздер. Адам ретінде мен сіздерге соны айтқым келіп отыр. Рахмет сіздерге. Мен әдейі осы бауырларыма өзімнің Жаңаөзендегі біздің жігіттерге қолдауымды білдіргім келіп отыр. Жаңаөзенге де, Маңғыстауға да жалынды сәлем. Жалпы мен қарап отырған барлық азаматтарға, мен қыздарға, жігіттерге бәріне сәлем айтамын. Бәріміз біргеміз, әрқашан біргеміз. Соны ұмытпаңыздар. Бірлігіміз жарасымды болсын. Біздің халқымыздың бірлік бар жерде тірлік бар, және бірлік бар жерде ешқашан бір-бірлеп сындыра алмайды. Бірге болайық. Біздің болашағымыз бір. Біздің Қазақстаннан басқа отанымыз жоқ. Біздің Қазақстаннан басқа барар үйіміз жоқ. Біз өз үйімізде тәртіп орнатамыз, өз үйімізде заң орнатамыз мықты. Өз үйімізде біз бақытты, бақуатты ел өмір сүреміз болашақта. Бақуатты ел боламыз. Мен соған сенімдімін. Бірақ біздің бірлігіміз бір мығым болу керек те, бірлігіміз өте күшті болу керек. Қазір сондықтан мен Жаңаөзен халқына барынша қолдау білдіріп отырмын. Осындай видеоны әдейі жазғым келді. Өйткені бұл менің жүрегімнің қалауы, өзімнің ойлағаным. Әр қашанда біз бір проблема болған жағдайда, біздің қоғамда, біздің бауырларымызбен, біздің азаматтарымызбен проблема болғанда, әр қашанда бірге шешейік оны, әр қашанда бір-бірімізді қолдайық. Және ешқашанда абыройсыздыққа жол бермейік. Мен енді тек қана жоғарыда отырғандарға абырой тіледім. Сіздер әбден абыройдан безіп кеттіңіздер, расын айтам. Халықаралық қоғамның көзінде де, өз халқыңыздың көзіңізде де абыройдан безген жаман болады. Не болғанда да ол дүниенің заңы ауысу, жаңа ұрпақтар келеді, біздің орнымызды басады, билікке де жаңа ұрпақтар, жаңа азаматтар келуі тиіс. Билік ауысып отыру керек, бүкіл әлемде солай. Әрине, енді ол сіздердің мүмкін жібергілеріңіз келмейтін шығар, сондай май шелпек жаңағыдай
парақор әбден тәтті айтқанда өздеріңіз айтатындай тәтті агентство тәтті орындарыңызды бірақ босатуға тура келеді не абыроймен кетуге тура келеді не енді басқаша оны өздеріңіз көресіздер таңдайсыздар бірақ халықтың қалауы өте анық қазіргі халықтың қалауы өте анық өздерінің заңды құқықтарын талап етеді конституциялық құқықтарын талап етеді жұмыс талап етеді көп балалы аналар шығып жатыр өздерінің талаптарымен барлық сол талаптарды мен қолдаймын олар дұрыс деп санаймын өйткені халық өзінен өзі өмір қайыршы өмір сүріп өзінен өзі өз күнін қалай көруді өзі ғана ойлайтын болса онда бізге үкіметтің ондай керегі не барлығы төлемді болса медицинада оқуда жаңағы қымбатшылық мына халықты қысқан жалақылар өте төмен біз неге онда бізге ондай үкіметтің керегі не деген сауал туады ол заңды сауал қоғамда болатын және сол сауалды бейбіт шеруде бейбіт алаңда халықтар сұрауға үкіметтен биліктен сұрауға толық хақылы соны біліңіздер оны бүкіл халықаралық деңгейде заңдар конвенциялар фактілер халықаралық қоғам барлық дамыған елдер мойындап қойған бүкіл әлемде солай қазақстанда да солай болады қалайсыздар ма қаламайсыздар ма заманның ағымына жаңа ұрпақтың ағымына сіздер қарсы тұра алмайсыздар ауысым болады міндетті түрде мен сіздерге тек қана осы аз да болса халықтарыңыздың алдында абыройлы болуларыңызды сұраймын жоғарыда отырған көкелер біздің халқымызға тиіспеңіздер оқ атпаңыздар жаңаөзендегі бауырларға жұмыс беріңіздер бейбіт шешіңіздер бұл нәрсені оларды жұмыссыздықтан құтқарыңыздар оларды сіздер сонда оларды жұмыспен қамту емес түрмеге тоғыту оңай болып тұр ма сіздерге мен бауырларымды қолдаймын жұмыс сұраған және барлық қазақ жастарын жұмыс талап еткен жақсы өмірді талап еткен барлық жастарымызды қолдаймын өйткені қазақ халқы оған лайықты ол бүкіл байлықтың үстінде отыр осы қазақстанда сондықтан мен жаңаөзендік бауырларыма қолдау білдіремін біз біргеміз жаңаөзенді бүкіл әлем қарап отыр бүкіл қазақстан қарап отыр біз біргеміз